жаңағы орындыққа, темір орындыққа, мұздай су орындыққа отырасың, аяғыңды көзүрлейді, кеудеңді былай көзүрлейді, қолыңды былай қарай көзүрлейді. Жан жақтың бәрі камера, жүрсең тұрсан камера. Мен тұрып айттым, Қазақстанға кетем, қашан кетем деп сөйледім. Қытай тілді не үйрендің деп сөйледім. Жолдасым 2017-2025 күн шекарадан өткен кезде 11 айдың 2-сі күні қолға алынған. Асырлар ки, бұ мінтақада асосан ұйғырлар ва қозақлар яшашкен. Бірақ үлар, бекен бізні бүгін Қытайлаштырмақшы деп айтышады. Гүлнұрдың ері мана бұ ерді. Телефоннан WhatsApp шықты деп сол байланыспен ұстаған. Қытай бір семьяны екі өліп, әкесін баласынан айырып, Қытай 1 миллион мұсылманны лагерлерге ташлаген деп ішонылады. Оларның әксарісі ұйғырлар ва қазақлар. Мұсылманлар үшін yüzlab махсус лагерлер ашылген. Қытайға көрі, бұ мәскенлер ұқтияри, кәсіп құнар мәктәбләрідір. Гүлнұр ісі Қытайға ішонмаслығын айтады. Ташқардағы мінләп мұсылманлар Қытайдағы яқынларыны іздейділәр. Мен Камал Кәкен қызы, Қазақстан азаматымын. 2-ші айдың 10-ы күні туылған Тола ауданының Күбі ауылында содан 2018 Қазақстандағы қарындаштар іздейтін мына бұл адамдар жо қамақта, жо лагерде. Лагерлер қанақа, ұйырлардан шығып келгендер неме дейшеді? Мен арт жағында жылап отырмын, бұлармен соғысам, жүрегім деген тасыла кетіп, машина деген ваңылдап, лапылдап барды. Ал мына Қытайша Каспи тәрбиелеу мәркәзі деп Қытайша жазған, ұйғырша жазған да, сонда өз жері мектеп емес, лагер, түрме. Жанында жер асты түрмесі бар екен, зындан дейміз, сол жерге алып барды. Бірден алып барды да жаңа қалтамдақтарды, қалтамдағы заттарды алды, шақайым бауына дейін, белбауға дейін бірақ сыпырып алды да, өзімді жер асты 20 метрлік тереңдікте үйге кіргізді. Қолымды көтер дедім, қолымды екісімен көтердім, көтеріп едім, басымнан су құйды, ол су ма не екенін білмеймін, айтып айғайлап шыңғырып талып қалыппын, есімді білмеймін, есімді бір жесем, өзімді жаңағы түрмемде жатырмын. Ескіден кіретін жерде сақшылар бар екен, бас аяғымды тексеріп алды. Ұйғыр қыздар қарсы алды, киіміңді шеш дейді. Мына киімдерді киесің деп, қызыл, қансыр, қарасым берді. Мына бөлмеге кір деді, ол бөлмеге кіргенде сабақтастары жаңа оқушы келді деп еді, қалың әйелдер де қарсы аламыз деп шапалақ ұрды. Саясат туралы айтасың, соның кейін Қытайдағы оқиға туралы білуің керек, Қытай тілін үйренуің керек сол жерде, қазақты ұмытуың керек. Содан олар маған, сен осында өлеңді үйреніп, осы жақтың жазуын білмесең, сен кетуің қиындау деп сөйтті. Біз үш ай болғанда белгісіз өкіл салды, оны зорлықты түрді қорқытты бір күтіп салды. Өкіл салмасаңдар, сендер күтіп тұршы орнына жөткіл кетесіңдер. Мен ол жүрді ұрды, ұрғанда мен жаңа туалетке алып барған кезде, қолым бетін жұрып жасам, әлден маған сен су неге ішесің деп, құлағымнан осылай ұрды. Құлағымнан бұрдырған кезде, мен былай қарап құлап барып, неге қойдым, қайтадан кеп, бүйірімнен ұрды. Өз-өзіме қол салған күндерім болды, бірақ та өз-өзімді өлтірейін деген ойым болмады, бірақ та өлтіріп осы жерден бір жауды сүйегім шықса екен деген ойым болды.
Xitoyga ko'ra kasb hunar markazlari zo'ravon dini ekstremizmga qarshi kurashish uchun ochilgan. Hozir barcha ozod etilgan. The Chinese state would rather they looked to Xi Jinping and all Chinese heroes rather than to Allah as the greatest power in their lives. Anyone who's released from camps in China will be released into a really heavily surveyed society where there's intensely intrusive monitoring and surveillance of citizens. Ko'pchilik lagerdan chiqqandan keyin ham majburiy mehnatga undalganini aytadi. Turmadan chiqqandan keyin o'zimning avlim bor qo'y endi. Sol yerning saqchisi politsiyasiga borib, "Estel to'turasin" dedi. Pasmatdan mundanday nimaga kizetdim dedi. Xitoyning jang politsiyasining nimasi bor aka? Qo'lingga qalqan, bir qo'lingga kaltak beradi, uni ko'sha aralayim. Bir aralagandan ta'r soat 7dan kech soat 8ga dein aralaymiz. Oğlan bizga tamoq bermaydi, ne aqsha bermaydi. Men zavodda qo'l qoptdim. Әр жерге барсаңыз, өкіметтің да ана ауылдық сақшыдан рұқсат сұрап жүресіз. Егер рұқсат сұрамасаң, өкіметке қарсы шықтың деп және үйренуге керек. Оны қой жаңағы түнде шошып ойранып, қорқыныш бар. Қытайларды бір түрлі ұрып, жаңағы бәрі көз алдыма келеді. Қорқып ұйықтай алмаймын. Жүрегім қысады. Енді қанша мені қытайластырып, қанша кәпір қылса да, менің жүрегім таза да, ақ. Мұсылмандығым өзгерген жоқ. Алла өзі қорғайды екен.